Түркістан облысы, Арыс қаласы, Мұхтар Әуезов мектеп-гимназиясы тарих пәнінің мұғалімі Тұрашева Лаура Тойшыгалиевна. Дүниежүзі тарихы 6 сынып. Сабақтың тақырыбы ғылыми революция. Әлемнің қазіргі ғылыми бейнесінің негізін қалаушылар және олардың ізбасарлары. Сабақтың мақсаты жаратылыстану ғылымдарының келешектегі дамуы үшін кейінгі орта ғасырлар кезеңінде жердің құрылысы туралы жасалған ғылыми жаңалықтардың маңыздылығын анықтау. Бес ғасыр бұрын адамдар жер шары бір орында тұрады, ал күн және басқа ғаламшарлар, әрі тіпті жұлдыздар да оны айналып жүретініне сенімді болды. Бұл теорияны сонау біздің эрамыздың басында ежелгі грек ғалымы Клавдий Птоломей ұсынды. Шіркеу де 1,5 мың жылдықтан аса бұл идеяны қолдады. Дін өкілдерін бұл сенім толық қанағат еткені бекер емес. Өйткені олар ғаламшарымыздың ерекше рөлі мен өзгешелігіне баса көңіл аударды. Жер жаратылыс кіндігі басқаша болуы тіпті мүмкін емес деп үйретті шіркеу. Николай Коперник, поляк ғалымы, аспан денелерінің айналысы туралы еңбектің авторы. Коперник өз зерттеуінде жер бір орнында тұратын қозғалыссыз орталық емес, аспан денесінің өзге мүшелерімен күнді айналып жүреді деп дәлелдеді. Джордано Бруно, италиялық философ, астроном. Ол Польшаның ұлы оқымыстысы Коперниктің жер күнді айналады деген көзқарасын жақтады. Бруноның батыл ойлары одан әрі өрістей түсті. Ол тіршіліктің жерде ғана емес екенін, әлемнің шексіздігін, оның көптеген дүниеден тұратынын түсініп қана қоймай, басқаларға да үйретті. Бруно философияның мақсаты табиғаттан тыс Құдай бар деп білу емес, заттардың өз құдіреті болып табылатын табиғатты тану деп тұжырымдады. Ол ғаламның шексіз екендігі жайында идея ұсынды. Ғалам және ғалам дүниелері шексіздік туралы. Галилео Галилей, гелиоцентризм ілімінің негізін қалаған ғалым. Өзі жасаған телескоптың көмегімен аспан денелерін 32 рет үлкейтіп зерттеді. Телескоп арқылы күннің дағын байқады. Жерден алыс орналасқан жұлдыздарды ашты. Құрметті білім алушылар, бейнебаянға назар аударайық. Николай Коперник идеялары дін бұзарлық болып аталды. Алайда ілгерішіл кейіптегі ғалымдар арасында астрономды жақтағандар табылды, бірақ олар кейін сол үшін жапа шекті. Осылайша 1600 жылы Коперник көзқарастарын насихаттаған үшін итальян ғалымы Джордано Бруно алауда жағылды. Бірақ мұнымен ғылымды тоқтату енді мүмкін емес еді. Ізінше Коперник өлгеннен кейін итальян астрономы Галилео Галилей өз зерттеуін жүргізіп, барлық гелиоорталықтық ілімді нақтылады. Әрине, Коперник қорытындылары кемшіліксіз емес еді. Біздің күн жүйемізді ол бүкіл әлем деп атады және күн айналасында орбиталар емес, сфералар орналасқан деп жазды. Олар айналады және ғаламшарды мына тәртіпте өзімен алып жүреді. Меркурий, шолпан, жер, аймен, Марс, Юпитер, Сатурн. Ол кезде Уран мен Нептунның бары жайында ешкім ойламады. Бүкіл әлем айналасында тағы бір қозғалмайтын жұлдызды сфера бар. Бұл сфераның өзі бізден орасан арақашықтықта. Тапсырмаларға жауап берейік. Сенемін, сенбеймін ойыны. Сұрақ қойып, жаңа сабақтан алған білімдерін тексеру. Бірінші, гелиоцентрлік жүйе Коперник жасады. Сенемін. Екінші, аспанда планеталар қозғалмайды. Сенбеймін. Планеталар күнді айнала қозғалады. Үшінші, құралсыз көзбен 5 планетаны көруге болады. Сенемін. Олар Меркурий, шолпан, Марс, Юпитер, Сатурн. Төртінші, ал планеталар қатарына жер жатады. Сенбеймін. Бесінші,
Бируни Птоломей жүйесін қолдады. Сенбеймін. Бируни Птоломей құрған әлем жүйесінің дұрыстығына күмәнданып, гелиоцентризмді жақтады. Келесі кім шапшаң ойыны. Жаңа сабаққа байланысты жұмбақтар жасырылады. Бірінші, күндіз бар, түнде жоқ, онсыз өмір мүлде жоқ. Күн. Екінші, аты да көк, заты да көк, ойлаптап көтерген алыпты. Аспан. Үшінші, бір кісінің 12 баласы бар. Іштерінде ақ, сары, қарасы бар. Әр баласы сапарға шыққан сайын 30 шақты серігін ала шығар. Жыл мен 12 ай. Кері байланыс. Бүгінгі сабақтан алған әсерің қандай? Сен үшін маңыздысы не болды? Назарларыңызға рахмет.